басты ақпараттық арна өз жұмысын жалғастырады. Эфир тізгінінде Жанар Меңдігерей, қайырлы таң. Бүгіннен бастап еліміздің үш қаласы мен екі облысында карантин талаптары күшейтілді. Олар Нұр-Сұлтан, Алматы, Шымкент және Атырау мен Қарағанды облыстары. Аталған өңірлерде ашық жобасына қатыспайтын кәсіпорындардың жұмысы тоқтатылады. Аталған жүйеге тіркелгендер кешкі 8-ге дейін қызметін жалғастыра алады. Ашық көшбасшылары мәртебесіне нысандар түнгі 12-ге дейін келушілерді қабылдайды. Сондай-ақ бүгіннен бастап мемлекеттік органдар мен ұлттық компаниялар қызметкерлерінің 80%-ын қашықтан жұмыс істеуге көшуге міндетті. Алайда әкімдіктер, құқық қорғау органдары, денсаулық сақтау мекемелері, бұқаралық ақпарат құралдары, дәріхана, азық-түлік дүкендерінің жұмысына рұқсат етілген. Ойын-сауық, спорттық, өзге де бұқаралық іс-шаралар мен отбасылық жиындарды өткізуге тыйым салынады. Pfizer және Moderna компаниялары коронавирусқа қарсы вакцинаның бағасын көтерді. Бұл туралы британиялық Financial Times басылымына сілтеме жасаған Рейтер агенттігі хабарлады. Қымбатшылық Европалық одақ елдеріне қатысты Pfizer 26%-ке ал Moderna препараттары 13%-ке өскен. Өндірушілер Еуроодаққа 2 миллиард 100 миллион доза екпені 2023 жылға дейін жеткізу бойынша жасалған келісім шартты қайта қарастырды. Камбоджада 12 мен 17 жас аралығындағы жасөспірімдерге коронавирусқа қарсы вакцина салына бастады. Балаларға британиялық AstraZeneca мен қытайлық Sinovac препаратын егу көзделген. Бұдан бөлек жуырда медицина мамандарына COVID-ке қарсы дәрінің үшінші дозасы ұсынылмақ. Камбоджа премьер-министрінің айтуынша, мұндай шара елдегі эпидахуалға байланысты қабылданып отыр. Өйткені соңғы уақытта дельта штамын жұқтырғандардың қарасы артып кеткен. Індеттің алдын алу мақсатында осы аптада Камбоджаның 8 провинциясында қайтадан карантин енгізілді. Вирустың таралуын тоқтатып, коронавирусты тезірек жеңіп шығу үшін осында вакциналуға келдім. Көп ұзамай бәріміз қайтадан бетпердесіз жүреміз деп үміттенем. Вакцина арқылы қайтадан қалыпты өмірге оралатынымызға сенем. Және ол елдегі экономикалық ахуалды жақсартуға да септігін тигізері сөзсіз. Кәрі құрлықтың бірнеше елінде орман өрті деспермей тұрын. Тілсіз жау Италияның Сицилия аралын жалмап жатыр. Ондағы өрттің мұндаған ошағы тіркелген. Апаттың өршуіне аймақтағы аптап ыстық себеп. Аймақта ауа температурасы 45 градустан асады. Өрттен жергілікті әуежай уақытша жұмысын тоқтатты. Кей тұрғындар баспанасын тастап кетуге мәжбүр болды. Қазір Палермо, Трапания, Йена және Сиракузу қалаларындағы өртті ауыздықтау үшін 800-ден астам маман тартылды. Орман өрті Грекияның орманды алқабында жалмап жатыр. Аптаптан 300-ден астам өрт сөндіруші мен ондаған арнайы техника арпалысуда. Мамандар қызыл жалын жағажайда орналасқан бірнеше тұрғын үйді күлге айналдырған хабарлайды. Қазір Парты қаласында қауіпті деп саналған өңірден тұрғындар эвакуацияланды. Қара түтіннен тыныс алуы қиындаған ондаған адам ауруханаға түсті. Жергілікті билік халықты барынша сақ болуға шақырып отыр. Ауғанстанда Талибан содырларының шабуылы күшейді. Елдің оңтүстігі мен батыс өңірінде тәліптер мен үкімет әскерінің арасында қиянкескі ұрыс жүріп жатыр. Ланкестер Лашкара, Кандагар және Герат қалаларын басып алуға әрекет етуде. Шабуылдарға байланысты елде коменданттық сағат енгізілген. Келмен провинциясының орталығы Лашкар Хах шаһарының жергілікті ауруханасы жарақат алған бейбіт тұрғындарға толы. Тәліптер қаладағы бірнеше аудан мен стратегиялық маңызы бар жолдарға бақылау орнатқан. Әсіресе Лашкаргақта жаудың қарқыны жоғары. Біздің әскер оларға тойтарыс беруге дайындалып жатыр. Мьянмада уақытша үкімет құрылды. Бұл туралы аталған елдің мемлекеттік әкімшілік кеңесі мәлімдеді. Жаңа құрылған үкіметті Мьянма қарулы күштерінің бас қолбасшысы Мин Аун Хлайн басқаратын болды. Теледидар арқылы халыққа үндеу жасаған ол 2023 жылдың екінші жартысында Мьянмада жалпы ұлттық сайлау өткізу жоспарланып отырғанын жеткізді. Естеріңізге сала кетейік, ақпанның басында әскерилер билікті басып алған болатын. Армия өкілдері мұны парламенттік сайлау кезіндегі бұрмалаушылықпен байланысты болғанын жеткізді. Осыдан кейін Мьянмада әскерилердің әрекетіне қарсы ереуілдер орын алды. Қақтығыстар кезінде шамамен 900-дей адам көз жұмып, 6 мыңнан астам азамат қамауға алынды.
Ал еліміздің оңтүстік өңірлері қызыл аймаққа қарамастан той тойлауын толастар емес. Мәселен, бір күннің өзінде Таразда 25 салтанатты шара тоқтатылды. Ал Шымкентті өрт сөндірушілер жалын арасынан газ баллонды алып шығып, алапат жарылыстың алдын алды. Осы және өзге де оқыс оқиғалар алдағы топтамада. Көлігіне шолақ мылтық жасырған тұрғын анықталды. Заң бұзушыны қару жедел алдын алу шарасы барысында Шымкенттік тәртіп сақшылары тоқтатқан. Рейдтік шара кезінде полицейлер Audi маркалы автокөлігін тексерген. Ішінен тіркелмеген қысқа ұңғылы шолақ мылтық табылған. Аталған автокөлік иесі Әл-Фараби аудандық полиция бөліміне жеткізілді. Тергеу амалдары жүргізілуде. Тараз қаласында бір күн ішінде жедел топ өкілдері 25 салтанатты шараны тоқтатқан. Барлық той жиын облыс орталығындағы мейрамханаларда ұйымдастырылған. Жамбыл облысы дерттің таралу қарқыны бойынша қызыл аймақ санатында күнделікті өңірде 200-ден астам адам коронавирус дертіне шалдығуда. Шымкент қаласының Абай аудандық полиция басқармасының инспекторлары мейрамханалардың бірінде өтіп жатқан салтанатты шараның үстінен түскен. Шектеулерге қарамастан тойға 180-ге жуық қонақ жиылыпты. Қазір карантиндік талаптарды өрескел бұзған азаматтарға қатысты құжаттар жиналып, санитарлық эпидемиологиялық қызмет мамандарына жолданды. Шымкент қаласындағы жеке баспаналардың бірінде өрт шықты. Жалын бір аулада орналасқан монша мен қораны шарпыған. Ескі тұрмыстық бұйымдар да өртенген. Оқиға орнына жеткен төтенше жағдайлар департаменті мамандары 50 литрлік газ баллонын қауіпсіз жерге алып шығып, жарылыстың алдын алды. От 30 шаршы метр жерге жеткен. Әзірге төтенше жағдайдың қалай басталғандығы белгісіз. Абырой болғанда зардап шеккендер мен қаза болған жан жоқ. Пойызды шалғынды көбелек құрты тоқтатты. Оқиға Ақтөбе облысында орын алған. Әлеуметтік желіде таралған бейнебаянда жүк тасымалдаушы көлік машинисті. Жәндіктердің көптігінен жүру мүмкін емес дейді. Яғни рельстің бетінде жорғалаған құрттан тепловоз дөңгелегі тайып, орнынан қозғала алмай тұр. Дерек темір жолдың Көктау Кемпірсай станциялары арасында тіркелген. Пойыз жеке кәсіпорынға тиесілі, жәндіктердің жаппай шығуы жолаушылар тасымалына кедергі келтірген жоқ. Дегенмен соңғы бір апта ішінде өңірде шалғынды көбелек құрты қаптаған. Зиянкестер жасыл желекті жалмап, жеміс жидек пен көкөніс өнімдерін жоюда. Еуразиялық экономикалық одағы аумағында уақытша жүрген көліктер 30 қыркүйекке дейін шекарадан шығуы керек. Бұл туралы мемлекеттік кірістер комитеті хабарлады. Шектеу одақтың кедендік аумағына үшінші мемлекеттерден жеке тұлғалардың қажеттіліктері үшін әкелінген автомобильдер мен басқа да көлік құралдарына қатысты. Егер олар аталған талапты орындамаса, кедендік төлемдер мен салықтар толық көлемде төленуі тиіс. Еске салайық, пандемияға байланысты бұл мерзім 18 айға созылған еді. Енді бұл уақыт 30 қыркүйекте аяқталады. Қазақстанға уақытша келінген автокөліктердің иелері оларды 30 қыркүйекке дейін шығару керек. Бұл мерзімдер Евразиялық экономикалық комиссия кеңесінің 2021 жылғы 5 сәуірдегі нөмірі 25 шешімінде көрсетілген. Бұл шешім Евразиялық экономикалық одақтың кедендік аумағына шетел, яғни үшінші мемлекеттерден жеке тұлғалар мен жеке қажеттіліктер үшін уақытша келінген автомобильдер мен басқа да көлік құралдарына қатысты. Аталған шешім одақтың кедендік аумағына болу уақытының пандемияға байланысты 18 айға ұзартылған мерзімді тоқтатады. Бұл шешімнің Евразиялық одақ мемлекеттеріне тіркелген көліктеріне қатысы жоқ. Көлік құралдар ағымдағы жылдың 30 қыркүйегіне дейін әкетілмеген жағдайда кедендік төлемдер мен салықтар толық көлемде төленуі тиіс. Ал Ақтөбелік мектептер жаңа оқу жылына дайындықты бастады. Білім ордасындағыларды қауіпті індеттен қорғауға жолдар пысықталуда. Алдымен мұғалімдер вакцина салдырып жатыр, ал оқушыларды дәстүрлі түрде оқыту мәселесі эпидемиологиялық жағдайға байланысты болмақ. Шынар Амангелдіқызы баласының үйде емес мектепте оқығанын қалайтын аналардың бірі. Себебі онлайн оқыған 4-ші класстағы қызының сапалы білім алғанына күмәнді. Сондықтан алдағы оқу жылы дәстүрлі түрде өтсе екен дейді. Қазір баласына оқулық алуға келіпті. Баланың мұғалімнің алдына келіп білім алғанын қалаймыз. Тақтаға, мектепке, партаға отырғанының өзім оқушының үлкен сабақ деп ойлаймын. Сондықтан осы оқу жылында мектепке дәстүрлі форматта оқимыз деп үміттенеміз.
Бұл мектепте бала саны көп. Алдағы оқу жылында 1600-ге жуық оқушы оқиды. Сондықтан ұжым дайындық жұмыстарына кірісіп, қыркүйектен бастап санитарлық талапқа баса мән беруді ойластырып жатыр. Індеттің қаупі мен сақтану жолдары мектепке кіреберістен айтылатын болады. Ал сабақ беретін 100-ден астам мұғалім мен кіші қызметкерлер де вирусқа қарсы екпе алып болған. Қай мұғалім вакцинациядан өтті, өтпеді, осы ашық бағдарламасы QR-код арқылы қарауға болады. Ал әр класта дене қызуын өлшейтін құралмен антисептик қойылған. Бөлмеде 25 баладан артық оқушы болмауы тиіс. Әрі сабақтар арасындағы үзілісте әр топқа әртүрлі уақытта берілмек. Бір жолмен кіреді, шыққанда өзін бір жолмен шығады. Неге десең, әр класқа әр кабинет бөлек бөлінген. Кесте сабағы да әр класқа жеке бөлінген, қоңырау кестесі де. Сол ережемен, сол бағытпен біз қаз балдарды күтіп дайындық жұмыстарын өткізіп жатырмыз. Оқушылар өткен жылы да бастауыш бөлік, орта бөлік, жоғарғы кластар бөлік-бөлік өзін кіретін бөлімдерінен кірді. Бейіл дәл сондай талап болса, онда сол талаптен бізді орындаймыз. Алдағы оқу жылының дәстүрлі түрде жүретіні немесе онлайн өтетіні эпидемиологиялық жағдай мен санитарлық дәрігерлердің шешіміне орай белгілі болмақ. Бірақ оқушылардың мектепке келуінен үміттеніп отырған оқытушылар қауымы қызу дайындыққа кіріскен. Білім басқармасы да оқу орындарындағы әзірлікті бақылап, олардың дезинфекциялық санитарлық құрал-жабдықтармен қамтылуын назарға алған. Антисептик қажет толығымен, сосын кілемшелер алыну керек, міндетті түрде маскалар алыну керек, соның барлығына қаражат бөліну жұмыстары жүргізілуде. Қазіргі таңда екі ауданға сұраныс берілді, қалғандары бізде бар деп отыр қазіргі таңда. Жаңа оқу жылының басталуына бір айдай уақыт қалды. Биыл облыстағы мектептерде 167 мыңға жуық оқушы білім алмақ. Қазір балаларға оқулықтар беріліп жатыр. Әнуарбек Мырзатайұлы, Болатбек Молдағалиев, Ақтөбе, хабар 24. Павлодар облысының шаруалары ауыл шаруашылық өнімдерін жинауға кірісті. Бүгінде бағасы аспандап кеткен сәбіз бен картоп едәуір арзандаған, ал базарлар мен әлеуметтік дүкендер желісіне жаңа өнімдер жеткізіліп жатыр. Естеріңізге сала кетсек, біраз уақыт бұрын сәбіздің бір келісі 800 теңгеге жеткен еді. Шаруалар мұны қолайсыз ауа райымен байланыстырып отыр. Өткен жылы кейбір аумақтарда қуаңшылық болып, өнім егіс басынан толық сатылып кеткен еді. Ал қысқа сақталған көкөніс қоры ерте көктемде аяқталды. Биыл жағдай қалай болмақ, тілшіміз айтып берсін. Облыс орталығымен іргелес жатқан Павлодар ауданы көкөніс жинауға бірінші болып кірісті. Арман шаруа қожалығы 100 гектар алқапқа сәбіз, картоп, пияз салған. 60 күнде пісіп жетілетін картоптың импала және колумбатты сұрыптары берекелі өнім берген. Урожайность очень хорошая, довольны мы. Өнім көрсеткіші өте жақсы. Шамамен 30-35 тонна тауарлы картоп алып жатырмыз. Қазір картопты тек Қазақстан қалаларына жөнелтеміз. Ол Нұр-Сұлтан қаласы, Шығыс Қазақстан және Қарағанды облыстары. Картоптың бір келісін 100 теңгеден босатамыз. Мен баға тұрақтануы керек деп ойлаймын, себебі қазір көптеген фермерлік шаруашылықтар картоп науқанын бастады. Сәбіз бен қызылшаның да бағасын түсіретін кез келді. Биыл сәбіздің бағасы Павлодар облысында 800 теңгеге дейін жетті. Мұндай жағдай көгініске бай өлкенің тарихында бұрын соңды болмаған еді. Шаруалар бұған құрғақшылық пен пандемияның әсер еткенін айтады. Биыл да өнім жылдағы мерзімнен кеш егілген. Весна была затяжная, в прошлом году, допустим, мы сеяли. Биыл көктем ұзаққа созылды. Біз бұрын сәуір айының басында сәбізді сеуіп тастайтынбыз. Биыл бір айға кешіктік. Тұқым тек мамырдың 6-сында салынды. Өйткені сәуірдің 3-ші 10 күндігінде ауа температурасы 10 градусқа төмендеді. Жер қатқақта дән себуге болмайды. Енді аз күнде дүкен сөрелері жергілікті шаруалар өсірген пиязбен толығады. Бұл өнім соңғы 2 жылда тәжірибе түрінде салынып жатыр. Павлодар ауданы облыс көлемінде көкөніс егуден алдыңғы орында тұр. Егіс алқаптарының көлемі 75 мың гектардан асады. Оның 4 мың гектарына картоп салынса, 3,5 мың гектарын сәбіз алып жатыр. Каждый год ранние сорта всегда. Жыл сайын ерте пісетін өнім түрлері жақсы бағамен өтеді. Кәсіпкерлер оны өздерінің шығындарын жылдам өтеу үшін егеді. Негізгі ерте пісетін көкөністер қолмен жиналады. Себебі шағын алқапқа үлкен техника кешендері кіре алмайды. Жұмысшылардың жалақысы бар. Ол да өнімнің құнына әсер етеді. Шаруалар егіс басынан картопты 100, сәбізді 200 теңгеден беріп жатыр. Ал базарларда картоп 120, сәбіз 320 теңгеден сатылуды. Әрине, көкөніс бағасы арзандаған, бірақ баға нарқы толық бір жүйеге келтірілді деуге әлі ерте. Қарлығаш Қасиетова, Жеңіс Темірболат, хабар 24, Павлодар облысы.
Елімізде 92 мыңнан аса ерекше бала бар. Олардың қоғамдағы орнын айшықтап, жан-жақты дамуына ықпал ету маңызды. Түрлі диагноз, түрлі мінез құлық. Тәні мүкс болғанмен жаны жарқын баланың мүмкіндігін шектейтініне әрине өнер. Әріптесі Мерей Мұратқанқызы ерекше өрендер жайында айтып береді. Бұл Александр Павлович, аутист бала. Әңгімеге тартып көрібем, қиялы ұшқыр екен. Табиғаттан нәр алады. Санасындағы бейнелерді қағазға түсіргенде, оның жаны жай табады. Жаңа ғана Саша маған менің портретімді салып беру досынды. Мен келсе кеттім, көрек қалай болады екенім. Өте қызық. Қойын дәптері қолында, түрлі түсті бояуда дайын. Жас суретшінің шабыты сарқылмасын дейміз. Әзірге бәрі дұрыс сияқты. Мен өз суретімді тағатсыздана күтіп отырмын. Я вас нарисовал. О, спасибо большое. Елордада мыңнан аса аутист бала бар. Эмоциясын басқара алмайтыны болмаса, бұл балалар шынайы болмысымен ерекше. Аутизм дертіне шалдыққан балаларды үнемі коррекциялық бейімдеуден өткізіп отыру керек. Ол үшін психолог, дефектолог, логопедтермен жұмыс істеу маңызды. Әр баланың жан-жақты дамуына түрлі терапиялар көмектеседі. Мысалы, дәл қазір біз арт-терапиямен айналысып жатырмыз. Мамандардың айтуынша, кез келген өнер түрі мүмкіндігі шектеулі баланың демалуына, ем алуына, әрі дамуына ықпал етеді. Ал би олардың қоғамдағы орнын айшықтайды. Қимыл қозғалыс арқылы оның әлеммен үндесуіне мүмкіндік береді. Ерекше балалар ғой бұл. Біріншіден денсаулықтарын оңалту керек, одан кейін қоғамға бейімдеу керек. Осы ретте бидің рөлі қаншалықты? Бидің рөлі өте жақсы. Өйткені балаларды бұл жерде бей билегенде денелер шынығады, ЛФК деп айтуға болады, емдік ФВК. Спортта ерекше балалар үшін пайдалы. Әсіресе жарыстарға қатысып, жасындай жарқылдайтыны оларды шабыттандырады, тың дем береді. Мұны атанада байқайды екен. Жанияның қоғамның теңдей мүшесі болғаны анасы үшін мәртебе. Диагнозы ДЦП, бірақ қазір сол ең басында каратэға барғанда қызым дұрыс жүгіре алмайтын, жүре алмайтын, аяғын нақ басып сол каратэден кейін секіре бастады, жүгіре бастады. Бірақ қатты былай, қатты секірмесе де, бірақ кішкене болса да нәтижелері болды. Қазір біз каратэні қазір бармайды, хореографиямен жүзуге бар жүр. Мамандар инклюзивті бейімдік дене шынықтыруды дамыту маңызды дейді. Қуантарлығы сау балалардың ерекше бауырына деген көзқарасы дұрыс. Мерей Мұратханқызы, Ернар Нұрсанбай, Хабар 24. Бүгін олимпиада ойындарында бірнеше спорт түрінен қыз-жігіттеріміз сынға түседі. Қазақстан үшін ойыншы күннің шымылдығы Наталья Сергеева ашады. Ол байдарка және каноэ есуден ел намысын қорғайды. Іріктеу кезеңіндегі қашықтық 200 метр. Лешала жігіттеріміз Сергей және Тимофей Емельяновтар осы спорт түрінен жарысқа шығады. Сондай-ақ жеңіл атлетикадан Ольга Сафронова бақ сынайды. Грек-рим күресінен 77 келідегі Демиу Жадраев жапондық Шахи Ябукумен күш сынасады. Одан кейін Екатерина мен Александра немечтер синхронды жүзу спорты бойынша өнер көрсетеді. Ал су добынан ерлер құрамасы топтық кезеңде австралиялықтармен кездеседі. 9 күннің қорытындысы бойынша ел құрамасының қоржынында 3 қола медаль бар. Оны дзюдошы Елдос Сметов, ауыр атлеттер Игорь Сой мен Зульфия Чиншанлу алды. Бүгін жарысқа қатысатындарға жеңімпаздардың жолы жұғысты болсын дейміз. Әзірге айтарымыз осы. Арнамыздан алыстамаңыздар, жаңалық күтіңіздер.